Алматы орталығында қоғамдық тамақтан орны өрттің ортасында қалды. Әрі өрт Алматының Бостандық ауданында, дәлірге айтқанда Сәтбаев көшесі мен Сейфуллин даңғылының қиылысында орналасқан асханалардың бірінде орын алған. Қалалық өртке қарсы күрес қызметі мамандарының сөздеріне сәйкес, алғашқы тұтаның көрінісі бастық ғимаратқа жақын орналасқан құрылыс нысаннан бастау алды. Содан кейін тілсіз жау қосалқы нысандарға қарай ауысты. Алау көздері жатақхана сияқты қалған жерлерге жайылып кетеді ма деген өрт сөндірушілердің қауіпі болған. Санаулы сәтте асхананың жаздық алаңында болған өрт сөндірілді. Оның аумағы 80 шаршы метрді құрады. Ведомствоның ақпары бойынша қағанат асханасының жаздық алаңы өртеніп жатыр деген суық хабар 101 пультіне 14 сағат 27 минутта келіп түсті. Оқиға орнына бірден 10 басты және 2 арнайы техника, сонымен қатар жеке құрамнан 30 адам тартылды. Сағат 15:00-де өрт ошағы толығымен ауыздықталды. Адам шығындары тіркелмеген. Мына жол көлік апаты Алматы полицейлерімен түнгі 4 шамасында Жетісу ауданында тіркелген. Аталған жол көлік оқиғасына Мазда маркілі көлік қатысты. Оның жүргізушісі Қазыбаев көшесімен оңтүстікке қарай келе жатты. Бұрылыста рөлге ие болмай аударылып қалған. Жол апаты кезінде көліктің ішінде тек жүргізуші ғана болған. Абырой болғанда жүргізуші әйел зардап шеккен жоқ. Полицейлер тіркелген жайттарды анықтауға кірісті. Оның қорытындыларына сүйеніп тәртіп сақшылары жол көлік оқиғасына қатысты мән-жайларды белгілейтін болады. Алматы брандмейстерлерімен кезекті өрт тіркелді. Бұл жолы тілсіз жау Қатаев көшесіндегі үйлердің бірінде шыққан. Қамыстан жасалған екі қабатты баспана әп-сәтте өрттің құшағында қалды. Екі өрт сөндіру техникасы онымен арпалысты. Мамандар апаттың басқа жерлерге тарап кетпеуіне әрекеттер жасаған. Өрт сөндірушілердің бастапқы мәліметтеріне сәйкес 30 шаршы метрде жерге зардап келтірілді. Өрттің ошағы екінші қабаттағы пәтерден басталған. Оның салдары әзірге белгісіз болып отыр. Сонымен қатар төтенше жағдай кезінде 62 жастағы үй иесі зардап шекті. Ол медицина дәрігерлерімен 4-ші қалалық клиникалық ауруханаға жеткізілді. Өртті ауыздықтау барысында жол патрульдік полицейлері сол үйдің 20 тұрғынын қауіпсіз жерге көшірген. Олардың ешқайсына зардап келтірілген жоқ. Алматының көші-қон полициясы шетел азаматтарының еңбек қызметтерін заңдастыру бойынша жұмыстарды жалғастыруда. Осы жылдың 1-ші 90-ында шетел азаматтарға 1146 рұқсат қағазы берілді. Тағы 732 осы түрдегі құжат созылды. Мұндай талаптар Қазақстан Республикасы мен ел аумағына 3 ай көлемінде визасыз жүруге мүмкіндік беретін, кіру оның аумағында болу туралы келісім жасалған мемлекеттердің азаматтарына қатысты. Соның қатарына ТМД мемлекеттері, Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстан елдерінің азаматтары кіреді. Ішкі істер департаментінде атап өткеніндей рұқсат қағаздар тек физикалық тұлғаларға, олардың жеке талаптарын орындау мақсатында шетел азаматтарына беріледі. Ол шетелдіктердің шектеулерді, тіркеулерінсіз еңбек жасауға арнайы квота бойынша алуға мүмкіндіктері бар. Тасымалдау көлігінде сапар кезінде жолаушы қауіпсіздік белдігін міндетті түрде тағынуы керек. Жолаушы мотоциклмен сапар кезінде мото дулығаны ілмектеуі керек. 12 жасқа дейінгі балаларды тасымалдау мына жағдайларда тыйым салынады. Мотоциклдің артқы орындығында, автокөліктің алдыңғы орындығында, егер де балаларға арналған арнайы тұтқыр құрылғы болмаған жағдайда. Дүмпусіз Алматы. Балаларыңды, өзіңді, үйіңді қорға. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша, өткен тәулікте қалада 185 қылмыс пен оқиғалар тіркелді. Оның 95-і ізі суылмай ашылды. Атап айтқан 6 тонау, 112 өзгенің мүлкін ұрлау, 26 бұзақылық. Қала бойынша 17 жол көлік оқиғасы тіркелді. Бір адам қаза болып, тағы 17-сі жарақаттанды.